Туайна, түшші көліктен. Сен кейін кезде артық кету жүрім деп ойламайсың ба? Қойша болды. Менің саған көңілім жоқ. Бұндай романтика қажет емес. Жұмыста өзіңді көрсет. Көк шай ішкім келіп отыр сізбен. Үйде торт бар. Сонымен шай ішек. Ана сатушыға барайықшы, көрсетем мен оған. Неге? Қайта сол сатушыға рахмет. Сен ондай сөзді жазбақ түгіл айта да алмайсың ғой. Неге айта алмаймын? Айтшы ғой. Мен сені жақсы көрем. Бәрі дұрыс. Не айтарын білмей қалды. Мен онда сөзімді қайтып алдым. Жоқ, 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 жоқ. Қабылдадым. Не болды? Тапсырмай келді. Сен қоясың ба, жоқ па? Мен тапсырма алмаймын деп едім ғой саған. Алдымен тыңда сен. Қызық тапсырма. Әрі оңай. Маған бір адам туралы ақпарат жинау керек. Ол сен? Мен? Е. Жарас Ғанилын танисың ғой? Танымаймын деме, атақты журналист. Сол хабарласты. Не дейді, айтшы тез. Не дейді болғанда, сен туралы ақпарат керек. Қайдан шыққан, қайдан келген, не істеп жүр, өткен өмір туралы біліп біл дейді. Қашан айтты? Жарас Ғаниұлы. Жолдыз. Сен мұнда не істеп жүрсің? Мен туралы ақпарат неге іздеп жүрсіз? Өзімнен сұрай салмайсыз ба? Балам ау, түн ішінде мұнда қалай кірдің? Сіздің құлағыңыз естімей ме, әлде айғайлап айтайын ба? Тыныш, тыныш. Бәрін айтам. Тек айғайлама. Іздестіргенім рас. Не үшін? Өткені сен біреуге қатты ұқсайсың. Сіз де біреуге қатты ұқсайсыз. Мына сурет сіздің жас кезіңізде түсірілген. Солай ма? Түсінікті. Сен сол екенсің ғой. Саған алғаш сұхбат берген күн ақ. Жүрегім бір нәрсені сезген. Маған ол қызық емес. Сіз кімсіз? Мен балалар үйінде не үшін өстім? Менің әкем кім? Анам кім? Мен сенің әкең емеспін. Шіркін-ай, мына көлік ауыл жаққа қарай аттай шабайын деп тұр ғой, ә? Майын ауыстырдым, суын да құйып қойдым. Отырасың да деп кете бересің. Рахмет, досым. Мен көпке барайын деп тұрған жоқпын. 3-4 күнге қой сол. Немересін апасына ескертіп келсем болды. Дұрыс, жолың болсын. Аман есен барып кел. Рахмет.
Әкеңнің өлімінен кейін анаң ауруға шалдықты. Нақтысын айтқанда есінен адасып қалды. Бірде есі бар, бірде есі жоқ. Бір есінен адасқан күні сені бір жерге апарып тастаған, қайда апарғанын білмейді. Сөйтіп сенен көз жазып қалдық. Ол әкеңнің өліміне сені кінәлайтын. Жиі ұратын. Бір күні сені ұрып жатқан сәтте үстінен түстім. Не болды қолыңа? Неге сен қарамайсың көзіңе? Неге сен байқамайсың? Бала мен бәле болдым, ойбір! Өміріміздің бәрі құртты, ой, сен құртты. Осының бәріне сен кінәлісің. Сен кінәлісің! Сол кезде ойыншық сұрамағанда әкең жанымызда болушы еді ғой. Неге сұрайсың сен? Неге сұрадық сен? Біз неге сұрадық? Құттық, мұның не? Не істеп жатырсың? Баланың кінәсіне бара ғой. Балам саған не болды? Бара ғой, бара ғой. Сабыр сақта. Су ішесің бе? Қазір. Мен не істедім? Неге анам әкемнің өліміне мені кінәлейді? Оны білмеймін. Қазір анам қайда? Оны мен өз қамқорлығым алдым. Екеуміз үйлендік. Неге мен іздемедіңіздер? Іздедік. Көп іздедік. Таба алмадық. Шынымды айтсам, сосын мен үмітімді іздім. Ал анаң сен табам деген үмітім бір сәтке де өшкен жоқ. Сіз алдында бір ұлым бар дегенсіз. Иә. Оны балалар үйінен асырап алдық. Ардақты солай алдау сұратам деп ойладым. Оған да мейірімім тіпті, бірақ анаң сені ойлауын бір сәтке де, бір күнге де тоқтатқан емес. Мен анамды қазір көруім керек. Қазір емес. Қазір емес, жұлдыз. Ертең үйге қонаққа кел. Сол жерде танысасың. Бірақ сенен өтініп сұрайын. Оған ештеңе білдіре көрме. Уақыты келгенде бәрін айтамыз. Сәлем, қалайсың? Жақсы. Сен маған ренжірісің білем.
Марал, кездесіп сөйлесейікші. Сен мен сөйлескің келмейді. Екеуміздің арамыз былай суып кеткен қаламаймын. Айна, сен айтарыңды айттың. Марал, сенен басқа мені кім түсінеді? Айна, мен анамды таптым. Қадірлі көрермен, эфирде Таң Шолпан бағдарламасы. Арнамызға жаңа қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Иә, қайырлы таң қазақ елі, баршаңызға көтеріңкі көңіл күй тілейміз. Дидар, студиямызға хабарласқан көрерменіміз бар екен, құлақ салайық. Тамаша, иә, сіз эфирде, тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Иә, қайырлы таң. Сәлеметсіздер ме? Менің Дидарға айтар пікірім бар еді. Иә, сіз эфирде, тыңдап тұрмыз. Сенің алдыңдағы видеоларыңды көріп, отбасымызбен қайран қалып отырмыз. Рахмет, апа, рахмет. Сені эфирден көріп, жақсы адам екен деп жүрсек, нағыз оңбаған екенсің. Сол кезде жас қызды пайдаланып кетпе ойың болды ғой, е? Сен сияқтылар эфирде қалай отыр, түсінбеймін. Болды. Біттік. Өшір. Өшір. Асеке, өшір! Қалай өшірем бе? Ортасына шорт кесе алмаймын ғой. Мына бағдарламаны үзбей көруші едік. Енді сенің қандай адам екеніңді білген соң, тіпті жоламайтын болдық. Жоқ, апа, сіз дұрыс түсінбей қалған сияқтысыз. Иә, апамыз дұрыс түсінбеген секілді. Болт, мына кісінің пікірінен кейін жұмыстан шығам. Қадірлі көрермен, сіздер де дұрыс түсінбеген сияқтысыздар. Бұның бәрі алдын ала ұйымдастырылған, сіздердің көңіл күйлеріңізді көтеру мақсатында жасалған пранк еді. Рахмет пікіріңізге, дәл қазір кезекті әуіздәнге берсек. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрып кет, кір! Дос, ашылан баш? Қалай ашылан байсын? Шырқы кетті ғой бағдарламан! Асеке, бол, отыршы? Жетістік деген міне осы. Рейтинг әлі көтеріліп үлгерген жоқ. Бүгінгі жағдай болса мынау, көрермендерге қарайтын бет қалмады ғой? Қойша! Сендерге біріңнен кейін бірін жүкен тоздырып, а? Не жетпей жатыр саған, Дидар, а? Айтшы. Халық таныды ғой сені. Бағдарламаның бет құстары осындай пікір естігеннен кейін болды ғой. Басқалардан не сұрайсыз, а? Рейтингтің көтерілгенін кеше ғана. Не болды саған? Қызғаныш па өртеп бара жатқан сені? Еңбектенсінші, а? Сценарийді оқы. Бүгін халыққа не көрсетем, не айтамын, соны ойлан. Не болса маған бір идея алып кел, ұсын. Бірақ
Мынандай баланың тірлігін емес, Дидар. А? Енді барлығын аузына бірдей қалай қақпақ болам? Қыздар да қызық. Алдын ала сұрамай ма не айтатын? Жаман пікір айтқысы келетіндер, мен бүгін бұлай жамандайын деп едім деп айтады ғой дейсің бе? Ондай пікір әрдайым болады. Халықтың бәріне бірдей жағы мүмкін емес. Ей, бірақ мынандай дәрежеге жеткізбейтін шығармыз, а? Енді ана Жұлдыз. Жұлдыз да эфирде ойна келген істеп жүр ғой. Мына жағдай басылмағанша эфирге шықпайсың. Сымбат ханым. Басылмаса, мүлде шықпайсың. Бір апта ма, ай ма, жыл ма, білмей. Қара бұны. Әптен бетімен кеткендер. Ана кітаптың материалдары жиналып бітті ме? Соңында жетіп қалдық. Бүгін Жарас Ғаниұлы келіп, тағы бір ақпарат берем деген. Күтіңдер соны. Жақсы. Мен кешеден бері бұрынғы жаңалықтарды қарадым. Бір нәрсе таптың ба? Әзірге жоқ. Жарас күдіктадым сияқты. Негізі Жарас Ғаниұлы жаман адам емес сияқты еді. Кім білсін? Сосын... Ол бүгін бізге келу керек болған. Кітаптың мәселесіне тым белсенді араласып жүр. Бұрын шақырғанда келісе бермейтін. Бірақ кітап шығарамыз, мұраға тақтырамыз, көмектесе аласы ба дегенде бірден келісті. Оған қоса келгіштеп кетті. Аптасына екі рет келіп, кітаптың мазмұнын, материалдарын тексеріп жүр. Солай жақсы араласама деп едім. Басқа қаншама журналист бар бізде істеген. Бірақ неге Жарас Ғаниұлы олай белсенділік танытып жүр деген ой келді дәл қазір. Жоқ екеніне сенімсің бе? Бағдатқа сенем, ол алдамайды. Жарас Ғаниұлы дәл қазір Сымбаттың алдында отыр. Бара бер. Сәттілік. Сәлеметсің бе? Кімді іздедің? Жарас Ғаниұлына келіп едім. Сен Жарастың қонағысың ба? Кел, түрлете ғой.
Жарасқанұлы. Жарасқанұлы. Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай? Жақсы. Сымбат ханым айтып еді, мына сценарийді сізге бір көрсетіп алсын деп. Енді түсінесіз ғой, біз арлы-берлі шапқылап өте көп ақпарат жинап жүрміз. Кейін енді артымыздан анау-мынау былық әңгімелер шығып қалсын деп. Не, оның бәрі жөн ғой, бірақ мен бір кезде сүйге асығып бара жатыр едім. Уақытым болмай тұр. Сен осыны менің поштама сал. Жарасаға, поштаға болмайды. Өйткені біз дәл қазір бастыққа бұны апарып көрсету керекпіз. Енді оның үстіне Жарас Ғаниұлы тексеріп берген деген. Жарайды. Мә, ұста. Жарай. Мына кісі бұл жерде ұзақ жұмыс деген жоқ. Иә. Оның кейін барып, мұналарының уақыты дұрыс емес қой енді. Иә, иә, иә. Сөз, мұна жер мейлі болады. Жақсы жететін сияқты, рахмет. Жарас жұмыстарымен кетіп еді. Саған ескерткен жоқ па? Иә, айтты. Ертерек келе берейін дегенім ғой. Сіздер осы жерде бұрыннан тұрасыздар ма? Көп болған жоқ. Шетелден келдік. Әкел ғой. Үйіміз 5 жылдай бос тұрды. Түсінікті. Сол жаққа кетіп қалып едіңіздер? Иә. Бірнеше жыл тұрып келдік. Негізі ем алуға барғанбыз. Өзің қай жақтансың? Жарастың шәкіртісің бе? Иә. Дұрыс. Бұрын қонаққа тек достары ғана келуші еді. Сен шәкірттерінің ішіндегі алғашқы қонақ болдың ғой. Рахмет. О, Жұлдыз, қалайсың? Жақсы аға. Қонағың сенен бұрын келді. Иә. Отыр. Бүгін эфирде емес екенсің ғой. Бүгін Дидардың кезегі. Бәсе. Бағана студияда өзіңді байқамадым. Әйтпесе, бірге келеміз бе деп ойлаған. Бағана... Енді қандай жоспарың бар? Сол бағдарламада қаласың ба? Я сол жерде қалып, тәжірибе жинау керек болып тұр. Журналистикаға ынтасы бар адамдар сондай мақсатшыл болып келеді. Жарастың да достары сондай. Сіз бағана шетелге ем алуға барып келдім дедіңіз бе? Иә, 20 жыл бұрын бір ауруға шалдығып, соған барып емделгенбіз. Жұлдыз, тамақ алмадың ғой? Иә, тамақтан алсаңшы. Рахмет, маған кету керек. Баламау, отырмадың ба? Келгенің жаңа, асықпасаңшы. Рахмет. Онда мен шығарып салайын. Жақсы. Үйге келіп тұр. Бағдарламаны жақсы жүргізесің. Мен үзбей көріп отырам. Бұл менің ұлым Жұлдыз хан. Анашым. Мен ғой балаңыз. Жұлдыз хан? Иә. Yeah. Сен бізің. Қалай байқамағым.
құлыным. Жүре ғой. Мен сені шығарып салайын. Жақсы. Біліп қаламы деп қорықтым ғой. Неге ерте келдің? Жай. Жолдас. Менің атым Жолдыз хан. Таныш. Мен еркеннен осылай істеп жүрді ойлайсың ба? Бәрде сенің анаңның ардақтың қамы. Ақымақ болма. Егер де оған жаның ашса, кішкене шыдай тұр. Менің продюсер болатыным анық. Сымбат айтты ма? Әлі айтқан жоқ, бірақ айтатына сенімдімін. Сенімділігіңе күмәнім жоқ. Рахмет. Кешіріңіздер қыздар, Таңшолпанның продюсерлері қайда отырады? Әне, көрдің бе? Мен өздері іздеп жүр ғой. Айта беріңіз. Сіз бе продюсер? Иә, қандай сұрақ бойынша іздеп жүрсіз? Есентай Синема компаниясынан едім. Қазір ғана басшыларыңыздан шықтым. Мына келісім шартқа продюсер қол қою керек екен. Әкеліңіз. Рахмет, сау болыңыз. Сау болыңыз. Сенің басың екеу ме? Ой, ай сайын созылатын келісім шарт қой. Айна да оқымай қол қоя салатын. Не бопты? Айна қойған сияқты бола салады. Түсінікті. Эх, көресің құрбым, аз қалды. Продюсер болсам, сені жұмысқа өзім тартам. Сосын күнде тықылдаған туфлиді киіп алып, барлығын қыратын боламын. Арнаның барлық жігіттері менің артынан жүгіреді. Сен осы үшін ғана продюсер болғың келетін сияқты ғой. Қалай болды? Менің анам екеніне сенімдімін. Жарастың қылықтары бір түрлі көрінді. Менен бірдеңе жасыратын сияқты. Алло. Қазір ме? Жақсы. Дәрілер сертификатына байланысты қиындықтар бар. Ол жағын уайымдамасын. Қанша жыл болды бірде бір рет артық әңгіме болған жоқ. Маған сенбегенде кімге сенеді? Әке, бос емессіз бе? Әкел балам, ойынға қалайсың. Ойнайық. Жұмысың қалай? Жақсы. Балам, қашанғы жүресің осылай? Осылай дегеніңіз қалай? Не ақшасымен қарқ қылмайтын, не атағы жоқ, жұмыстан жалыққан жоқсың ба? Балам, кәсіпкер болды неге ойламайсың? Осы тақырып туралы талай сөйлестік қой. Ана әлгі досың Жұлдыз бірден теле жүргізуші болып кетіпті. Сен өз еңбегіңмен жетем деп жүгінде сондай арсыз адамдар алдыңды орап кетеді. Мен саған қанша рет айттым. Бір жерге жүргізуші етіп орналастырайын деп.
Әке, маған ондай атақтың қажеті жоқ. Дәл осындай сөздің артынан ерген қаламайын. Айтқаным дұрыс па, жоқ па білмеймін, бірақ Қасым Дәулеттің өлімі көлік апатынан емес сияқты. Кеше түні мен сол туралы ақпарат тауып алам ба деп іздегем, бірақ ештеңе таба алмадым. Барлық жерде көлік апатынан деп жазылған мен естуімше, ол кісі жұмбақ жағдайда қайтыс болған. Түсінікті. Менің ойымша, анамды алу үшін әкемді қасақана өлтірген сияқты. Ол ондайға баратын адам емес. Қанша жылдан бері танимын ол кісіні? Көреміз енді. Сәлеметсіз бе? Сәлем. Қалайсың? Бірден іске көшейік. Жарас Ғаниұлы туралы ақпараттар көп емес екен. Қылмыстық істері жоқ. 95 жылдан бері журналист болып қызмет атқарған, әртүрлі арналарда жұмыс істеген, көбінесе журналистік зерттеулермен айналысқан. Қасым деген досы болған ба? Иә, Қасым деген кісі көлік апатынан қайтыс болған. Ол екеуі беделді адамдардың жымқырған ақшалары, қылмыстық істері туралы ақпараттар дайындаған екен. Тағы не бар? Сосын 99 жылы оның көлігі өртеніп кеткен. Осында оқиғалар ғана. Қылмыстық іс көрінетінде ештеңе байқап тұрған жоқпын. Тоқташ, көлігі өртенген дейсің бе? Иә. Ол жерде бір шикілік бар. Жақсы, рахмет. Айда, кеттік. Сау болыңыз. Сау болыңдар. Еламан, екеумізге бір тапсырма бар. Ренжімеш, мені түсінуге тырысшы. Өзің ғой, махаббат үшін күресу керек деген. Өзің айтпақшы, мен кімді жақсы көрмеймін. Жеңілтек қызбын ғой мен. Ал сен, өте мұқтысың, ақылдысың. Олай демеш, не айтсам да, мен ашумен айттым. Кешірші енді. Мен өзімшілмін. Сол себепті менің достарым жоқ. Осы сөздер үшін түнімен жыладым, білесің бе? Көңілге алмаш. Мәселе көңіліме алғанда емес, сенің айтқаныңның бәрі рас екенінде. Марал, мен кейде өзімді түсінбеймін. Саған не үшін олай айтқанымды, қызғанғанымды білмеймін. Білесің, ана мен әкем ерте ажырасты. Нағашыларымда өстім. Ол жақта әкем махаббатына бөлейтін ешкім болған жоқ. Басқа қыздар әкесімен күліп, ойнағанда қызғанатын. Содан кейін маған ұлдардың көңіл бөлгені қатты маңызды болып кетті. Кешір. Сенің бақытыңды қызғанатын, оңбаған құрбы болып, көрініп қалғаныма қатты жыным келеді. Неге олай дейсің, а? Бірінші рет ұрысып тұрған жоқпыз ғой. Қаншама нәрседен бірге өттік.
алдында Санжар деген жігітпен араласып жүрмін деп едім ғой. Ой, қалды ол. Бәрін білесің, е? Сен ғой менен жігітіңді жасырадың. Мен байғыз бәрін айтып қоям. Өзің ғой жұлдыз, жұлдыз деп жүрген. Жақсы. Негізі екен жақсы жарасасындай. Қидым оны саған. Айтсаңшы енді, қалай болады? Кездесуге бардыңдар ма? Әлі ештеңе болып жатқан жоқ. Оның өз шаруаларымен басы қатып жүр. Жарас мырза, көлікке отырыңыз. Саған бар білетінімді айттым. Басқа ештеңе білмеймін. Білесіз аға, білесіз. Босатыңдар. Ертең өздеріңе қиын болады. Мен осы күнге дейін ата-анамның не өлі, не тірі екенін білмей өскенмін. Одан артық, одан қиын ештеңе болмайды. Бәрін түсінем. Сені бірінші таныған менмін. Сен туралы ақпарат іздеткенім де сол. Ардақтың сені қалай іздейтінін, сағынатынын көрмей жүр ғой дейсің бе? Осы уақытқа дейін таба алмағандарыңа мен сенбеймін. Анамның басын айналдырып жүрсің ғой. Не керек болса? Қасым менің досым. Ардақтың қатты қиналғанын өз көзіммен көргеннен кейін қамқорлығым алдым. Әкем қандай апаттан қайтыс болды? Жол апатынан дедім ғой. Шыныңды айт. Әдейі өлтірдің ғой, ә? Жоқ. 99 жыл. Сенің көлігің жарылып кеткен. Менің әкеммен бірге. Анам екеуміздің оттан қорқатынымыз сонда. Демек, көлік көз алдымызда жатып кеткен солай ғой. Иә. Өз досыңды қалай өлтірдің сонда? Мен емес өлтірген. Енді кім? Сен оны бәрібір танымайсың. Оның өлтірген дәлелді де алмайсың. Әйтпесе осы уақытқа дейін оны өзім ақ жазалайтын едім. Кім екенін айт. Қалған маған қалдыр. Айттым, кім екен? Әділ. Әділ Қалымбек. Не деп тұрсың сен? Әділ Қалымбек. Әділ Қалымбек. Бұйырғаны осы ма?
қаламадым іштей. Сонда да қош айттым қысыма, бұл ең жаман түстей. Өзім өзімді қинап айтқым келген сөздер қалды тіл ұшында. Болдық екеуміз ойға жем, өзгелерден қай жеріміз кем. Кімнен қате, кім жақсы, кінә болмай.